Қазақстандықтар 25 жыл ішінде бірегей мемлекет құрды. Егемен ел атанып еңсесін тіктеген Қазақстан аймақтағы экономикалық интеграцияның жетекші күшіне айналды. Еуразиялық экономикалық комиссияның интеграция және макроэкономика министрі Татьяна Валавая одаққа мүше болу қазіргі бестіктің әрбірін қуаттандыра түседі деген пікірде. Мы отмечаем очень важную дату. Біз өте маңызды мереке тәуелсіздіктің 25 жылдығын атап өтіп отырмыз. Соңғы 25 жылда Қазақстан тарғыл жылмен жүріп өтті, бірақ бұл кез келген елдің қолынан келмейді. Біз қазақстандық әріптестерімізді осы мерейтоймен құттықтаймыз. Әрине, мына бір маңызды сәтті атап айтқан жөн. Президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев тәуелсіз Қазақстанның аяғынан тік тұрып кетуіне күш жұмсап, саяси және экономикалық тұрғыдан мықты мемлекет болу үшін барын салып жүр.